Қайырлы күн, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы электролиттік диссоциациялану теориясы. Сабағымызды бастайық. Сабаққа кірмес бұрын, өтілген сабақты еске түсіре отырып, судың ерекше қасиеттерін суреттермен сәйкестендіріңіз тапсырмасын орындайық. Судың байланыс күші, адгезия, беттік керілу, әмбебап, еріткіш, капиллярлық әрекет сияқты бес түрлі ерекше қасиеті бар, соны суреттермен сәйкестендіресіздер. Сіздерге 10 секунд уақыт беріледі. Уақыт аяқталды. Енді сіздердің жауаптарыңызды дұрыс жауаптармен сәйкестендірейік. Байланыс күші, адгезия, беттік керілу, әмбебап еріткіш, капиллярлық әрекет. Бұл қасиеттер бойынша сіздер 8-ші сынып судың қасиеттері тақырыбы сабағында үйреніп кеткенсіздер. Бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты электролиттік диссоциация теориясының негізгі қағидаларын білу. Иондық және ковалентті полюсті байланысы бар заттардың электролиттік диссоциациялану механизмін түсіндіру. Сіздің осы сабақтан меңгеретініңіз су молекуласының табиғаты, иондық байланысы бар заттардың суда диссоциациялану механизмі, ковалентті байланысы бар заттардың суда диссоциациялану механизмі, электролиттік диссоциация теориясының негізгі қағидалары. Су молекуласының табиғаты бойынша келесі бейнебаяннан көре аласыздар. Екі сутек атомынан және бір оттек атомынан тұрады. Әрбір сутек атомы өзінің жалғыз электронын оттек атомымен бөлісіп, екі тара ковалентік байланыс түзеді. Су молекуласындағы екі атомда сыртқы электрон қабаты аяқталған тұрақты электрондық конфигурацияға ие. Алайда оттек атомы сутек атомына қарағанда өзіне электрондық жұптарды күштірек тартады. Бұл су молекуласындағы зарядтардың әркелкі таралуына әкеледі. Байланыстырушы электрондық жұптар оттек атомына жақынырақ тартылатындықтан оттек атомы ішінара теріс зарядқа ие болады, ал сутек атомдары ішінара оң зарядқа ие болады. Нәтижесінде су молекуласы екі қарама-қарсы зарядталған оң және теріс полюстерден тұрады. Сондықтан біз су молекуласын полюсті немесе полярлы деп атаймыз. Иондық байланысы бар заттардың суда диссоциациялану механизмін келесі бейнебаяннан көре аласыздар. Иондық заттар иондардан тұратын кристалдар түзеді. Бұл иондар бір-біріне электростатикалық күштермен тартылады. Суда иондық қосылыстардың еруі кезінде судың полярлы молекулалары кристалды құраушы иондарды шабуылдай отырып, оларды электростатикалық күшпен кристалдық тордан шығарады. Осылайша иондық қосылыстар ериді. Натрий хлориді, калий сульфиді мен кальций хлориді суда еретін иондық қосылыстардың мысалдары. Кейде кристалдағы иондар арасындағы тартылыс күштерінің мықты болатыны сонша, су молекулалары оларды оңайлықпен кристалдық торларынан шығара алмайды. Осындай иондық қосылыстар аз ерейді, немесе суда ермейді десе де бола. Ермейтін иондық заттардың мысалына магний оксиді мен кальций фторийді жатады. Ковалентті байланысы бар заттардың суда диссоциациялану механизмін келесі бейнебаяннан көре аласыздар. Полюсті молекулалардан тұратын көп деген заттар суда ериді. Осы процесс кезінде су молекулалары электростатикалық күштердің әсерінен қатты заттардың полюсті молекулалармен әрекеттесе, олар кристалдан молекулаларды жұлып, олармен араласады, қатты затты ерітеді. Сахароза, яғни тәттілеу үшін қолданатын қарапайым қант, полюсті молекулалардан тұрады. Бұл молекулалардың құрамында бірнеше гидроксид тобы бар. Сахароза ергенде су молекулалары қант молекулаларын кристалдық тордан тарта отырып, оларды сұйық күйге өткізеді де, OH топтарымен сутектік байланыс түзеді. Су молекулалары полюсті, сондықтан олар полюссіз молекулалармен әрекеттеспейді. Осылайша полюссіз заттар әдетте суда ермейді. Кремний диоксиді сияқты алып молекулалы қатты заттарда барлық атомдар бір-бірімен коваленттік байланыс түзеді. Су молекулаларымен әрекеттескенде бұл құрылым бұзылмайды. Сол себепті алып молекулалы қатты заттар суда ермейді. Жоғарыдағы бейнебаяндарды жинақтай келе электролиттік диссоциация теориясының негізгі қағидаттарын төмендегідей қорытындылаймыз. Бірінші, заттар суда ергенде оң және теріс иондарға ыдырайды. Екінші, диссоциацияның себебі заттардың гидратациялануы, электр шамы жанады. Үшінші, электр тоғының әсерінен иондар катод пен анодта бағытталады. Төртінші, диссоциация қайтымды үдеріс, диссоциация ыдырау, ассоциация бірігу. Бесінші, электролиттер әртүрлі шамада иондатады, ал альфа диссоциациялану дәрежесін өрнектеледі.
ертінділердің химиялық қасиеттерін ондағы иондардың табиғатымен анықталады. Соңғысы элементті атоммен оның ионының қасиеттері әртүрлі болады. Осы сабақ бойынша үй жұмысымыз диссоциация сызбасын қолдан отырып, калий хлоридімен хлорсутектің диссоциациялану механизмін және гидратталған иондардың түзілуін түсіндір. Екінші, калий хлоридімен хлорсутектің диссоциациялану теңдеуін құрастыр. Үшінші, келесі электролиттердің диссоциациялану теңдеуін жаз. Назарларыңызға рахмет, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды.